Ақтөбеде іскер әйелдер бас қосты. Кәсіптің қыр-сырын меңгерген арулар өз тәжірибесімен бөлісіп пікір алмасты. Кездесуге қоғам белсендісі тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы арнайы шақырылған. Отбасымен жұмысты қатар алып жүрген қыз-келіншектермен тілшіміз Салтанат Садуақас тілдесіп келді. Әлеуметтік желі тауар өткізудің ең оңтайлы құралдарының бірі. Әрі бизнесті жүргізуде қоғаммен байланыс аса маңызды. Жан-жақты байланыс кәсібіңіздің өрге дамуалауына сеп болмақ. Бұл туралы іскер әйелдерге тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы айтып берді. Мұндай нетворкинг кездесулер не үшін пайдалы? Күнделікті күйбең тіршілікте. Ол іскер әйел болсын, ол бала бағып отырған кенжек болсын, үйде барлығына бір серпіліс қажет. Бір мотивация беретін, ақпаратпен алмасатын, энергетикамен алмасатын мұндай кештер керек міндетті түрде. Себебі әйел өзінің әлемінде кейде қамалып жатады. Сол жерден кішкене шықса, ол түрлі тәжірибелер көреді. Тәжірибелердің жетістіктерін көреді. Сол арқылы өзіне бір нәрсені түйіп алады. Ең бірінші кезекте менің қолымнан не келеді? Яғни мен қандай кейстермен бөлісе аламын? Әрине бұл бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс, желідегі этика, қалай өзіңнің аккаунттарыңды дұрыс жүргізе білген, желідегі жауапкершілік сияқты тың дүниелерге тоқталады. Нұрсұлтан қаласына келген іскер әйелдер делегациясы мұнан өзге де бірнеше кеңес берді. Бүгінде Ақтөбе облысы бойынша шағын және орта бизнесті сәтті жүргізіп отырғандардың тең жартысынан астамын әйелдер құрайды. Біздер кәсіпкерлер, қыз келіншектер өзін кішкентай болса да кәсібін ашса, кішкентай болса да кәсібін ашса, ол осы кәсіпті жеткізіп толықтырғанда ойлайды. Ол бірінші ойлайтыны өзінің отбасы және өзінің балаларын ойлайды деп ойлаймын. Қыз келіншектердің кәсіппен жұмыс жасайтындар тек қана біздер қолдауымыз керекпіз. Қала мен аудандардан келген кәсіпкерлер жұмыс барысындағы тәжірибесімен бөлісіп ой пікірлерін білдірді. Олар бизнес бастауда ең бірінші кезекте жұмысыңды жақсы көру керек дейді. Жұмысың өзіңе ұнайтын кезде бұл жеке хоббиің секілді болады. Сондықтан қызмет барысында кездескен қиындықтар аса байқалмайды. Есепші ретінде 18 жылдық тәжірибем бар. Сондықтан бухгалтерлік бизнес аштым. Кәсіпорындардағы есеп жұмыстарымен айналысамыз. Одан соң делегация тігін фабрикасына барды. Өндірістік мекеменің жұмыс барысымен танысып, киім сапасына деген таңданысын да жасырмады. Білесіз бе, мен бұл фабрикаға алғаш рет келіп тұрмын. Ақтөбеде осындай қуатты жеңіл өндірістік фабрика бар деп ойламаппын. Қазақстанда жеңіл өнеркәсіп саласы біз қалағандай деңгейде емес екенін бәріміз білеміз. Ал бүгін көріп тұрған жұмыс орны мақтауға лайықты деп санаймын. Және менің ойымша бұл бизнесті кеңейту керек. Іскер әйелдер кеңесімен кездесу жиындары екі күнге жалғасты. Оның ішінде көрме өткізіліп, семинар және дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Салтанат Садуақас, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.